Менің түсіндіретін есебім нөмірі 59. Енді біріншісінде былай дейді. X пен Y-тің қосындысы 35 болса, онда мына өрнекті мәнін табуымыз керек. Енді бұрын бізде осындай есептер болатын еді. Ол жерде мұндағы X мынандай санға тең, Y мынандай санға тең деп бөлек-бөлек айтылады, біз алып келіп орнына қоя салатын едік. Ал енді қазір бұл жерде X пен Y-тің қосындысы 35 деген сөз, X жеке қаншаға тең, Y жеке қаншаға тең біз білмейміз. Мүмкін ол 30-бен 5 шығар, мүмкін ол 20-мен 15 шығар, мүмкін ол 21-мен 14 шығар, мүмкін ол 17-мен 18 шығар. Сол сияқты нұсқалары өте көп. Сондықтан біз бұл жерде басқаша, демек, біз әйтеуір білеміз, екеуінің қосындысы 35-ке тең екенін, бірақ жеке-жеке қаншаға тең екенін білмейміз. Енді біріншісін көшіріп жазып аламыз да, сонан кейін x қосылған 15 жақшаның ішінде қосылған. Енді арифметикалық амалдардың қасиеттері бойынша біз не істейміз? Мына жерде қосылғыштарын орналастыруға болады. X қосылған X пен Y-ді қосып, және мына 15 пен 8-ді азайтып, екеуін осылай бір жақшаға жазуға болады. Енді қараймыз. X пен Y жеке-жеке қаншаға тең екенін білмесек те, мына жерде X қосу Y-ге бір жақшаға алып алдық. X қосу Y-сына 35 болады. Қосылған 15-тен 8-ді айтатын болсақ, ол 7 болады. 35-ке 7-ні қосса 42. Сонда біріншісінің жауабы мына жерде 42 болады. Енді екіншісі дәл осылай, оқушым видеоны тоқтатып қойып өзің шығарып көрсең болады. Одан кейін егер одан түсінбесең, ары қарай видеоны жалғастырып көруге болады. Енді тең болады. X көбейтілген Y, X көбейтілген Y. Ал мына жерде енді мынау бөлінген 5 көбейтілген 2 болады. Өйткені қараймыз, міне x-ті 5-ке бөліп тұр, y-ді 2-ке бөліп тұр, бірақ мына ортасындағы көбейту, неге мына жерде 5 бөлу 2 деп жазбадық? Мына ортасындағы көбейту жақша болғандықтан 2-ге де тиісті. Сондықтан енді қараймыз, x көбейтілген y қаншаға тең? 60-қа тең. Бөлінген 5 пен 2-ні көбейтсек 10 болады. Сонда жауабы 6 болады. Міне екіншісінде 6 болады екен. Үшіншісінде x бөлінген y тең болады 12-ге. Ал мына жерде x бөлінген y көбейтілген, мына жерде қайтадан өшіріп жіберейін көбейтуді. Енді көкті аламын. X көбейтілген y көбейтілген 3 тең болады. Енді қараймыз. X бөлінген y бөлінген 3. Ал енді неге мына жерде көбейту тұрса да біз мына жерге бөлу жаздық? Өйткені жаңағы айтқандай, мына жерде жақша тұр, жақша тұр деген сөз бұл бөлу, мына 3-ке де тиісті деген сөз. Мына қызылмен көрсетіп астын сызып, бұл бөлу деген сөз емес. Енді x бөлу y бол 12-ке тең, 12-ні 3-ке бөлетін болсақ 4 болады. Демек мына жерде жауабы 4 болады. Дұрыс жауабын таңдап алыңдар. Әрқайсысына таңдауымыз керек екен. Біріншісі сонда d болады, екіншісі 6c болады, үшіншісі 4a болады. Және біз бұл жерде біліп тұрмыз, тек қана b жауабы қалды, 20 болады. Демек оқушым, егер сен мынаны өзің дұрыс шығарсаң, онда 20 болады. Мен онда 4-шісін өзіңе үйге